Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерге таң шуақты болсын деп тілейміз. Эфирде қайырлы таң Ақтөбе ақпарат сазды бағдарламасы. Қымбатты көрермен, бір ақ жолтай сүйінші хабарлардың бірі. Жақында ғана өңірімізде Ақтөбе облысынан әлем чемпионы шықты. Ендеше біздің студиямызда қонақтарымыз келіп отыр. Есенғали Тимур Мурза бас жаттықтырушы және әлем чемпионы атанған Мукашев Әділжан келіп отыр. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жеңіс құтты болсын, жүлде құтты болсын ал. Мынау енді бір әлем чемпионы деген бір үлкен атақ, үлкен дәреже ғой, үлкен абырой. Жеңіс құтты болсын ағаға сіздерге де. Енді жарыс турасында айта өтсеңіздер, қай жерде болды, қашан болды, қалай болды? Аллаға шүкір, әйтеуір біз неше жылда міне көптен бері қатысып келіп, осы жылы осы шәкіртім Мукашев Әділжан сол әлем чемпионатынан әлем чемпионы болып чемпионы болып, осылай жарыстан шықты. Өзін әтеуір дәлелдеп, жақсы жерден көрсету, өзін осы Ақтөбе облысының және Қазақстан атын абыройын көтеріп, әлем чемпион атанды. Қанша елі қатысты? Қазақстанға 15 елі қатысты. 15 елдің ішінде 1132 спортшылар, әр елдің спортшысы, ең үздік мықты-мықты деген спортшылар келіп, сонша халық келіп қатысты. Жарысқа дайындық қанша уақытты құрады? Жарысқа дайындық енді біз аралас жекпе-жек болғасын, біз деген әртүрлі спорттың түрінен шыға береміз. Олар енді қоян қолтық спорт түрі, жекпе-жек, ММА, сондай жекпе-жек бүткіл жарыстың түрінен шыға береміз. Бізде өзі де басы да айтып тұр, аралас жекпе-жек деп. Біз спорт таңдамаймыз енді, қайсыдан келеді. Қолмен ұру, аяқпен теуіп, күресу, соң бүткіл сол спорт болса, соның ішінен шыға береміз. Амбебап жекпе-жектен де шығып жүрдік, бірақ енді Аллаһтың қалауымен ол спорттардан әлем чемпионы болу бұйырмай жүрді. Міне балам қазір жасы 29-ға келіп, ең бірінші әлем чемпионы болып, Намат ММА-ден өзінің еңбегін ақтап, осындай еңбектерімізді ақтап, өз-өзін көрсетіп жатыр. Аллаға шүкір. Тимур Мырза, енді сіздер Хромтау аудандан келіп отырсыздар, иә? Хромтауда үлкен бір өздеріңіздің мектептеріңіз бар ма? Мектепке келсек, бұл біздің, мен қазір Хромтауда жеке кәсіп болып есептелем. Менде жеке кәсіп, Есенғалиев Тим деп өзімнің фамилиямды бергенмін. Бұрын өзім тренерім қасында жүргенміз, сосын тағы бір бойцовский клубта қасында сонда көмекші болып тренер болып жұмыс істегенбіз. Одан өз басыма міне осы Әділжан деген қазір қасыма шәкіртім, әрі көмекшім, екеуміз өзіміздің басымызға ашқан спорт залымыз, бір торговый центрден подвал алып, помещение алып, соны аренда қалғанбыз. Сол арендада міне 4 жылдан бері жаттығып, балдарды әлем чемпионаты, әлем кубогы, пробойларға, Таджикстанда, Душанбе деген қалада, сол елді мекенінде сол жақта пробойға шығарғанмын, осы шәкіртімді және Октагон селекшнге шығарғанмын. Сөйтіп, осы жылы әлем чемпионатынан Намат ММА-ны шығарып, әлем чемпионы болып аталуымыз. Спорт залға, өзіміздің спорт клубымызға келетін болсақ, мына осы әлем чемпионаты бізге ең қиын жарыс, осы әлем чемпионаты болды Намат ММА-ден. Ояқта енді дайындығымыз қатты болды. Бір жағынан ол қалай болды, ол деген спорттан спорт жарыстарға, түрлерінен неше түрлі жарыстар болды, сол жарыстарға қатыстық. Одан кейін міне бір айдың көлемінің ішінде мен спорт залымыз жаңа жердің торговойдың астында жер помещение болғасын, ол суға кетіп канализаторға шығарылып, ол енді сондай себептермен спорт залдан шығып қалдым. Әлем чемпионатының алдында бір ай бойы біз далада жаттыққанбыз. Иә, залымыз жоқ, нымыз жоқ, бірақ соған сынбай, балдарым талмай, еңбектенді. 9 бала шәкіртімді апарып, 9 шәкірттің ішінен 3 шәкіртім, біреуі алдарыңызда отқан Мукашев Әділжан әлем чемпионы атанды, Қарабек Қайсар деген шәкіртім әлем чемпионатының екінші күміс жүлдегері атанды, және Есенғали Ғанибек жақында ғана 9-шы ноябрь күні армиядан келіп, октябрь күні армиядан келіп, өзімен сразу бір жет жаттықтырып жарыс қалып кеткен. Әлем чемпионатында 3-ші орынға қола жүлдеге өзін еңбегін көрсетіп, сөйтіп орынға жетті. Кішкентай осындай мерзімде болса да, бірақ балдарым Аллаға шүкір, жақсы результат көрсетіп, дәрежеге жеткізіп отыр. Соның өзі үлкен қуаныш. кызыктайбыз. Дәл осы спорт түрінен айналысу үшін қандай спорт түрлерін меңгеру керек? Мысалы, дзюдо қосылама, ол жерде бокс бар ма? Қандай спорт түрлерін меңгерген жас өрендерді қабылдайсыздар? Олимпиадалық ойындардың ішіндегі. Бізде мына спорт түрі өзі орысша айтқанда не олимпийский вид спорты ғой. Бізде аралас жекпе-жек, намат, ММА ол олимпиада вид түріне кіре алмай жатыр бақа. Енді бірақ бүткіл осы Қазақстанға 20 жыл болды, қалай осы дамытып отқанына, бірақ бұл өзге елдердің бәрі, шетел елдердің бәрі Қазақстанға келіп жатыр. Біздің мына основателіміз Қазақстанда шығарған осы намат ММА основателі Сергей Валентинш өзі айтады, өз аузынан естіген сөзіміз, неге біз өзге қалаға бару керекпіз дейді, жарысқа, әлем чемпионатына. Оған қаншама біздің қазақ бауырларымыз, қаншама спортшымыз бара алмайды дейді. Қазір өздеріңіз білесіздер, бәрі сол жағдайға қарайды, қаражатқа қарайды. Қаражатқа қарап, қаншама облыстар бара алмайды, шыға алмайды. Сол себепті мен Қарағанды қаласында өзім тұрам, Қарағанды қаласына мен өзім соны алып келдім, кіргіздім Қазақстанға. Осы Қазақстанның өзіне мен бұны дамытам дейді. Бізге наоборот басқа елдер берсін дейді Қазақстанға. Олар бізге наоборот кіру үшін виза ашсын дейді. Бізге келіп, біздің Қазақстанда көрсетсін дейді өздерінің мықтылығын. Соның арқасында міне кешегі әлем чемпионатына 15 елі қатысты. 15 елдің ішінде жақсы-жақсы спортшылар өздері іріктеліп, өздерінің деңгейлерін көрсетті, Аллаға шүкір. Енді Әділжан Мырза, сіз сөзге тартайған әлем чемпионы болғаныңыз құтты болсын тағы да. Жарыс қалай болды сол турасында? Медаліңізді алып көрсек болады ма? Болады. Бірінші орын дейді. Тамаша. Жарыс турасында айтып өтсеңіз. Намат ММА-дан әлем чемпионатына 60 кг салмаққа шықтым. Жарыс оңай болған жоқ. Ең бірінші қарсыласым Қырғызстан елінен болған. Бірінші жекпе-жегім өте қиында болды шамалы. Ашылу жағынан. Шүкір, 2 раундты да ұтып алдық. Одан кейін полуфиналда Пакистан елінің жауынгерімен кездестім. Оны бірінші раундта нокаутқа жібердім. Шүкір. Содан кейін финалда өзіміздің қазақ бауырымызбен шықтым, Шымкенттің бағасымен. Онда 2 раундта ұтып алдым. Тамаша, енді осынша Пакистан болсын, басқа ел болсын, әлем чемпионатында енді үлкен бір адам баласының енді аты үркейтін спортшылар келгені белгілі ғой. Осындай жарыста енді қорқыныш басқа нәрселер болған жоқ па? Әлде тәжірибеге сендіңіз бе? Қорқыныш әрине болады. Оны біз психологически, морально дайындаламыз. Ағай да бар, мысалы, аналитика жағын айтады, түсіндіреді, түйсе оған дайындаламыз. Енді айтады ғой, ең бірінші жекпе-жек. Әрбір жауынгерде ең бірінші жекпе-жек ашылуға шама қиында болады. Сол кезде қорқыныш сол ең бірінші жекпе-жек деп болады. Оны ұтқаннан кейін, содан кейін уже қорқынышты жеңуге де болады. Спортпен қанша уақыттан бері айналысып келе жатсыз? Спортта жүргеніме 10 жылдан асты, негізінде. Жаңа сөзіңіз айтып қалған болатын, тәжірибе жаттығу залы өкінішке орай бір белгілі себептермен жабылып қалып, далада дайындалған кез болды дедіңіз. Ол қалай соны түсіндіріп берсеңіздер? Дала, сол спорт залында суға кетіп қалды, сол себеппен біздер далада дайындалдық. Ауа райы, сөздің шыны керек, ауа райы салқын болды. Бізге қиынға соқты ол жағынан, біз өзіміз сынбай, сол неге стадионда дайындалдық. Қазір Аллаға шүкір, парктерде қаншама спорт алаңдары бар, сол спорт алаңдарының ішіне кіріп, сосын жаңа Хромтауда 1 жыл бұрын, как раз Азамат Бекет деген әкіміз болған, Хромтау ауданының әкімі болды. Сол Азамат Бекет Бауыржан олы, сол Хромтауға бір спорт алаңын салып кетіп еді. Сол спорт алаңыны ол біздің профилактуры деген грязь лечебница бар, соның алдында, соның маңайына салып кетіп еді. Сол маңайда сен тұрған, қоршалып тұрған өзі бөлек летний спортзал дейді ғой. Сондай летний спортзалда соның ішінде жаттығып, бір ай өз орада болғанбыз, стадионға жүгіріп келеді шәкірттерім. Сол анарда шамалы ық үсті төбесі жалып тұр. Сеткімен бәрі қоршалған, темір сеткімен қоршалған. Енді анарда Eşine yok, özümüz sunkımızga lapımızı alıp baramız, özgütlerimizde rezinkimizi alıp barıp, pecatkilerimizi alıp barıp, sonra da sparing жасап, sonra da жаттығып, bir ay boyu солай жаттықамыз. Тимур Мырза, енді көп балаларды көріп жатамыз, көп шәкірттерді көріп жатамыз. Жаңа кез келген спорт залында қанша жағдай болса да, бір келгісі келмей жатады, ерініп жатады. Енді осынша асқан махаббаты бар шәкірттер дайындау қалай болды? Енді оңай болған жоқ. Қаншама шәкірттер енді күн жаңбыр, құрамдауды өздеріңіз погодасын білесіздер, күн жаңбыр болса, құрамдау мұздай болады, жел болады. Сол болады, иногда балдар келе алмай қалады. Сосын звондайды ағай мен мындай жағдай болып қалып еді, бүйтіп қалып еді. Мен оларға сөйлеймін, ұрсам, әйтеуір бір күн келеді де екі күн болмай қалады, или бір күн болмай қалады, сөйтіп әйтеуір қиналсақ та, соның өзінде балдарым деген өздері кез келген шәкірттерім спортқа деген махаббатымен әйтеуір өздері ұмтылып, сөйтіп қалмай келетіндер де бар. Сондай себептің арқасында әйтеуір Аллаға шүкір жайлап-жайлап сөйтіп жаттығамыз бір ай бойы. Әділжан Мырза, енді алдағы жоспарлар жайында айтып өтсеңіз, енді әлем чемпионы болдық, енді құдай қаласа тағы қандай жарыстар немесе қандай жоспарлар күтуде? Алдағы жоспарым бұйырса бір айлық сборда көрсем деп отырмын. Содан кейін профессиональный лигаға шықсам ба деп. Тимур Мырза, қайтадан айтып өтсеңіз, бізде күміс жүлдегер және қола жүлдегер атанған? Күміс жүлдегер бізде Қарабек Қайсар, өзі 19 жасқа келді, жақында толды. Бізде Құрамтауда әкімшілікте, қала әкімшілігінде қызметте жұмысы. Сонда жүріп, ол енді өздеріңіз білесіздер, қызметте жүргесін тренировка жаттығу жасауға күнде келе алмайды. Сөйтіп, осындай себептермен бір күн келіп, екі күн осындай арасында келіп тұрып, көтеріп, өзінің жаттығуының арқасында өзі де спортқа деген махаббаты мықты. Өзі сондай талабымен әйтеуір сөйтіп екінші орынға жетті әйтеуір Аллаға шүкір. Одан кейін жаңа Есенғали Ғанибек деген шәкіртім, ол 18 жасқа толып, жаңа Қарабек Қайсарымыз осы Намат имамиден екі дүркін Қазақстан чемпионы. 2 жыл қатарынан Қазақстан чемпионы болды, осы жылы әлем чемпионаттан екінші орынға жетті. Есенғали Ғанибегіміз, ол да 2 дүркін Қазақстан чемпионы, Намат имамиден ана жылдары Қазақстан чемпионатында чемпион болып, өзі 17 жаста, бірақ 18-19 жасқа мастерский турнирге шығып, Намат имамиден чемпион атанып, 52 салмақта чемпион атанып, келе сала 1 жетіден кейін армия кетіп болды, әскерге. Енді ағай әскерге баруым керек, отан алдында борышымды өтеп келейін, алда болашақта мен ойым енді сол военный жұмысқа кірсем деген сондай оймен жүрмін деп. Қазір де осы Ақтөбеде собырға бұйырса кірейін деп жатыр, соған документін жинап жүгіріп жүр. Сол себептермен де қазір келе алмай қалып отыр. Кешігіп келатымыз деген. Әйтеуір армиядан, әскерден келіп, 9 күні кешкісін келді, 1 жеті жаттығып, 21 күні жарыс қалып кеткен өзіме бірге. Әйтеуір Аллаға шүкір, жақсы бойлар көрсетіп, нәтижелер көрсетіп, 3-ші орынға жетті. Бұл деген Қазақстанда өткізілгесін основателі өзі Қарағанды қаласы, Қарағанда өткендіктен ол қысу спортта болады. Бұл бала өзі спортқа деген махаббаты жақсы, дарынды бала, жаста болса да енді спортты жақсы көретін бала өзі. Бұғанға дейін қаншама 1-ші орындар алып жатыр, қаншама жүлделерге шықты, промоушындарға шығып жатыр Астанада. Үміт атқан бала, енді Аллаға шүкір, 3-ші орынды жеңіп алды. Құттықтаймыз, енді істеріңіз құтты болсын, алдағы істеріңізге сәттілік тілейміз. Сонымен қатар. Тағы да рахмет Тимур Мырза, Әділжан Мырза, арнайы уақыт бөліп келгендеріңізге, сонау Құрамтаудан, Құдай қаласа, бұдан да биік белестерге шығуларыңызға кәміл сенімдімін.